Мен негізі әшейін үйде отқан адаммын өзім. Ана қатын туған күн еді бүгін. Соған сюрприз жасайын, бұл япыршамайды, маған тигелі өмір көрмеді ғой деп. Не істесем екен деп отырмын. Ана Инстаграм дейма шешесі, содан ана вау арека дегенді көрдім тұғым, өліп. Содан көріп алған анау інжу деген кафеде бабл ти деген ана ішінде қара домалақтары бар, сүт па, коктейль ма бірдеңе бар екен ғой. Соған алып бер деп жүргеніне 2 жыл болған қақсап. Қой бұл бейшараға соны алып берейін деп кесем, 1400 теңге дейді. Енді қымбат емес енді, бірақ бензиннің бағасын біліп тұрсыңдар ғой өздерің. Сонымен айналайын, мен әйелімді өйтіп қатты жақсы көрмеймін дедім да қайттым үйге. Әкең алсын ана үйдегі ешкен сауып мен бұған өзім бабл тиім істеп берейін деп шықтым жаңа қораға. Қолыма жаңа ыдысын алып алдым, арнайы ыдыстары бар екен ғой өзің. Содан ешкен сауып отырмын, япышамайды теңескі түсірсе бола ма ана сүтке толтырып. Мен не істеймін, қатын да жұмыстан келіп қалатын уақыт болып қалды. Лақтырып жіберейін десем, төгіп тастайын десем, ағарған, төкпейін десем жаңағы бірдеңесі болар дедім да қойдым да басқа ыдыс алып берейін деп үйге кіріп қайып шықсам, қатын жұмыстан кейін жаңа стаканды қолына ұстап алған. Мынау інжудің бабл тиі ма, отағасы рахмет деді да сіміріп жіберді ғой көзімше. Дегенше болған жоқ. Сонымен еще маған бүйтіп ана ішінде қара домалақтарды деп көрсетіп маған жеп тұр ғой. Қой құрсын деп айтқан жоқпын, ұшым қалар деп. Ақыры біліп қойды ғой. Сонымен кассетқа кіріп мынау бабл тидің түр-түрімен алып жатырмын. Аузы ұшық тұрған қатыннан интервью алсаңыздар болады бар.